таудан ағар бұлақ қайнар, секіріп тастан тасқа лақ ойнар. Бүгінгі сәтті күні той қылыпсыз, тойыңыз құтты болсын ағайындар. Сыйға сый татиды екен сырап алға, Тәңірім бақыт берсін сұрағанға. Тойларыңыз тойға ұласын берекелі, демек біз шын жүрекпен құдаларға. Оң жақта қыздар өзін бұла санар. Тағдырдың дегеннен кім асалар? Тамаша күндер осындай бола берсін, Тойларыңыз құтты болсын ағайындар. Рахмет, құрметті қонақтар, мінеки Алатаудың бауырында бәрімізде Рустем мен Зүлфираның үйрену тойында жиналып жатырмыз. Солай болса, осы әулеттің үлкені Советжан атадан осы тойға деген ақ батаны сұрауға рұқсат етіңіздер. Ата орныңыздан. Ал құрметті қонақтар, қол жаямыз бәрімізде. Құдайым оңдасын, оң жолына бастасын, еш жамандық болмасын. Әурақ, ата бабаларыңның әурақ қолдасын. Балаларым бақытты болсын, алдылардан ақ күн тусын. Дендері сау болып, бізге шөбірелер алып келе берсін. Амин. Аумин дейміз, берген батаңыз қабыл болсын. Ғашық оты жанады, жана берсін, жұбайлардың жолдары болай. Ақынның шарықтасын асқақ әні көтеріп жұрт көңілін тастағалы. Ағайын жолыменен бұрынғының біз тұрмысы осы тойды бастағалы. Болса да талай нәрсе ойымызда, сөйлейік шақтап қана тойымызда. Жиылы біз келдік той иесі, айтқалы құтты болсын тойыңызға деп құрметті қонақтар, жас жұбайларға деген қол шапалақтарыңыз таусылмасын. Сіздерді бүгін құттықтап, әнмен шашу шашайық. Жылы лебіз білдіртіп тойымызды ашайық, және де өзімізді таныстырайық. Сіздермен бұл кешсе болатын, ән айтып ойнап күліп, той жүргізетін Жұлдыз бен Қайрат, және де жастарға деген дуғыл шапалақ. Рахмет. Құрметті ағайындар, уважаемые гости, просим вас отведывать из всего того, что стоит у нас на праздничном столе. Приятного всем аппетита и с началом торжества!
Сіздердің қошаметтеріңіз, құрметті ағайындар, шоу балеттен алдарыңызда. Ал құрметті қонақтар, алдарыңызда тұрған астан ала тұра, біз өзіміз той иелеріне деген, жас жұбайларға деген тілектерімізді де айта отырайық. Алғашқы тілектерге кезек беруге рұқсат етіңіздер. Елжіретіп есегенде балапаны арайлап ата декен далатаңы, иіскеп маңдайымнан сипалайтын қымбат қой ата әжелердің алақаны дей келе, алғашқы сөз кезегін Рустемнің аталары мен әжелеріне сөз беруге рұқсат етіңіздер. Олар Музапар ата, Иззат апа, Хайролла ата, Мариям апа, Советшан ата, Тұрарбек ата, Өмірғали ата, Болат ата және де Сауле апа. Сіздерді ду-қол шапалақпен ортаға шақырамыз. Ал ата апалар, қанеке? Ортаға бейбілеп шығайық. Қошеметпен қарсы алайық. Зәулім ағашқа асылайық еркем-ай, балалықты біз тастап. Алайын көпшілік, құда жекжаттар, көпшілік осы ағайындар, бүгін біздің әулетімізде үлкен той, үлкен қуаныш. Менің бірінші немерем үйленіп, бізді қуантып жатыр. Немеренің біріншісін өздерің немерелі адамдар білесіздер, немере жоқтары көресіздер әлі алда. Бұл енді біздің алғашқы қуанышымыз. Бұның әкесі біздің ең үлкен баламыз да, соның баласы біздің ең үлкен немереміз. Сондықтан да айналайын осы бүгін сендердің арқаларыңда осы тойға ие болып отырмыз, қуанып жатырмыз, бүткір ел болып, жұрт болып. Жастарың ұзақ болсын, ұстаған қолдарың еш уақытта ажырамасын, дендерің сау болсын, келешектерің мол болсын. Мен мына Рүстем туралы осы көпшілікке айта кеткім келеді. Осы баламыз біздің оқу озаты болып Алматыда алтын белгіменен лицейін бітіріп, университетке түсіп, соның кейін аяқ астынан бір жыл болмай жатып жаңағы Америкаға квотаны жеңіп алды, конкурсқа қатынасып. Мінекей 4 жыл оқып келіп, үлгілі оқып, осы жерге келіп жұмысқа орналасып жатыр, және шет мемлекетке барып жұмыс істейтін болып жатыр. Сондықтан да міне жанына Зүлбира менің ана келінімді етіп келіп отыр. Соның арқасында той болып жатыр, балаларым бақытты болсын, дендері сау болсын, әр уақытта да алдыларынан ақ күн тусын. Ассаламуалейкум, құрметті бүгінгі тойдың куәгерлері. Біріншіден мен сізден сұрайтыным, кішкене тыңдасаңыздар жақсы болар еді. Мен өзі бірінші мамандығы мұғалім, көп сөйлеуді жек көрем. Келгеннен кейін тыңдаңыздар. Тамақ қышқа да қашпайды. Бүгінгі той, бізге ерекше той. Рүстем, Зүлфираның неке қию тойы, көптен күткен той. Кеше ғана Советшан менен Қамаш бізге сонау Балқашын ауданына, ол кезде Целиноград облысы келіп құда түсіп еді. Міне 26 жыл болып қапты оған. Сонда үлкендердің берген батасы бар да, сол бата қабыл болып, қазір Рүстем үлкен жігіт болды. Кәмелеттікке жетті. Бүгін бәріміздің басымызды қосып, бәрімізді тойда отырмыз. Мен ең бірінші тілейтін тілегім құдаларға
құдалығымыз, туыстығымыз мың жылдық болсын. Қашанда болсын, сый сияпатта болайық. Алла тағала дәм тұзымыздан айырмасын. Енді мына Советжан бастаған зина бар құдаларға айтатыным, сіздерге екі бала қызық әкесін, немере әкесін, шөбере болсын. Құда болсақ, естектен айтар едім, салават юлайыпты батыр жиен болсын сіздерге деп. Бірақ бұл кісілер енді өздерінің батырларын маған айта алмады. Сондықтан енді өзіміздің татарлығында да батырлар, мықтылар бар ғой. Сондай алға салатындай жиендер болсын сіздерге. Мен соны тілеймін. Мына жастарға, осында отырған барлық жастарға келешегінде біздің Қазақстанның, егемен Қазақстанда айтып отырмыз ғой. Барлық сендерге тілейтінім санда ғана емес, санатта болыңдар. Осы сөзімді естерің алыңдар. Бүкіл еліміздің азаматы болыңдар. Енді мына Кәрім бала мен Гүлжиянға айтатыным, әрі қарай ұрпақтары жалғаса берсін. Соған мен тілектеспін. Екі балаға сендер бақыттысыңдар. Осындай заманға келігіп, егемен Қазақстанның үлкен бір жанұясы болыңдар. Бақыттысыңдар. Сол бақытты ұстай біліңдер. Қашанда болсын ата-аналарының берген сыйын, ата берген тәрбиесін, соны ұстай біліңдер. Байқап отырмын, біздің Зульфира да, келінді, өте тәрбиелі жерден шыққан бала. Қандай жағдай болмасын, тәрбиелеп, әжесі, бабайы, абийі, ағасы тәрбиелеп өсірген бала. Мен қашан болсын тілегім, Алла тағала тек қана саған Нұрсөмге жақсылық тілеймін. Аман болыңдар, қашанда болсын, алда болыңдар. Жортқанда жолдарың болсын. Үлкен жерге бара жатсыңдар, шетелге бара жатсыңдар. Қашанда болсын Қазақстанның абыройын, қашанда болсын ұстап жүріңдер. Естеріңде болсын сол. Той-тойға аласа берсін. Рахмет. Атасы мұғалім екеніңізді білеміз, бірақ қалған аталарға да сөз қалдырмадыңыз ғой. Ассаламу алейкум, қонақтар, құдалар, туысқандар, туғандар, барлықтарым. Бүгін мынау екі жастың себебімен барлығымыздың басын қосып отыр. Танымағандарды танысып отырмыз, құдаларды көріп отырмыз, туысқандарды көріп отырмыз. Осы екі жасына үлкен рахмет айтамын. Рустам, қызым Зульфия, сіздер жаман жерден шыққан жоқсыңдар, жаман адамдардың балалары емессіңдер. Рустам, әкеңді мен жақсы білемін. Мен баламдай көремін Рустам. Әкеңді. Кәрім біздің алдымызда өскен 10-шы классы бітіріп, осы Алматыға келіп, мынау ағаң Сәбетжанға келіп, Сәбетжанның қолында воспитание алды. Қамашпен екеуінің воспитаниясы действительно адам баласына көретіндей, адам баласына қонатындай воспитание алып, үлкен дәрежеге жетіп, мына өздері әке шеше болып, сендердің екі жастың басын қосып отыр. Енді балаларым, сендерлерің өмірлеріңді берсін. Құдай ынтымақтарыңды берсін. Құдай денсаулықтарыңды берсін. Кейін сендердің сондай жақсы болып, Кәрім мен Гүлесі қылды болғандарыңды көрсек, біз де қуанамыз. Қуанышты болайық соған. Құдай ұстаған үйлеріңде береке кетпесін. Құдай ұстаған үйлеріңде байлық кетпесін. Істеген жұмыстарыңды жемісті болсын. Тұрған жерлерің, істеген жерлерің барлығында нұр жауып тұрсын. Рахмет.
құрметті ағайын туғандар, мына құда жекжаттар, ел жұрт, кәрім гөлі айналайын. Той сендердікі. Сендерде міне жаңа құда айтып кетті ғой, баяғыда екеуің қосылғанда жап-жас осы Рүстем мен Гүлзирадай кішкене жап-жас балалар едіңдер. Міне енді өздеріңде ата болып отсыңдар. Ұзағынан сүйіндірсін қалқам айналайын. Мен осы қауымды Кәрім менен Гүлі жағынан келіп отқандар, мына төрде отырған құдаларымыз деп, осылардың денсаулығы, құдамыз 1000 жылдық болсын деп, осы құдалардың құрметіне деп тұрып алып қойғанды өтінем. Құрметті құдай-құдағилар, қуаныштарыңыз қайырлы болсын. Екі бала бақытты болсын. Дендері сау болсын, аспанымыз ашық болсын. Туған туысқандары бауырлы жан жақта жүрген аман болсын. Тыныштық болсын. Құрметті бүгінгі тойға жиналып отырған халық. Барлықтарыңызды осы екі баланың құрметті тойына келіп, қуаныштарыңды бірге бөлісіп отырғандарыңызға көп рахмет айта отыра. Балаларға ғұмыр жастары ұзақ болсын, еңбектері жемісті болсын, әке шешесінің, ата-аналарының, әжелерінің айтқан тілектерін орындасын. Енді Рүстем, біз мына бұйыл Кәрем, Гуля, мен, Рүстем төртеуміз, Зина құдағымыз, бәріміз мүшел жаста жүрміз. Бұл үлкен бір топ адамның мүшел жасы бір уақытта кездесе бермейді. Мүшел жаста жақсы, құрметті той болады. Ол өзі үлкен ырымға жатады дейді. Енді сол ырымымыз илайым бақытты ырым болсын, балаларымның дені сау болсын, ненің теңіздің ар жағына ұшып барып, аман есен ұшып келіп, ұяларына қосылсын. Әке шешелерінің, туған туысқандарының тілектері орындалсын. Айналайын құлындар, менің тілейтін босағаларың берік болсын, шаңырақтарың биік болсын. Мінеке айналайын Рүстем, өз қолың өз аузыңа жететін кезге жеттің, оқуыңды бітірдің, үздік, жарыңды тап.